Ағыштың алқа билер соты отандасымыз Азамат Тажаяқовты Бостондағы ланкестік әрекетті тергеуге кедергі келтірген үшін кінәлі деп таныды. Сондай-ақ ол сот төрелігіне кедергі жасау мақсатында сөз байланысқан үшін айыпты бой есептеліп отыр. Тергеушілердің қорытындысына сәйкес Бостондағы жарылыстан соң 3 күн өткен кезде Тажаяқов Джохар Сарнаевтың бөлмесінен оның аспалы сөмкесін алып кеткен. Ол бұл қадамға желікті жаңалықтардан Сарнаевтарға қатысты ақпаратты көргеннен кейін барған. Қазақстандық студент аталған сөмкенің ішінде пиротехниканың барын білген, бірақ Тажаяқов күші Сарнаевтың ноутбугын қозғамаған. Енді қазақстандық студентке қатысты соттың айыптаушы үкімі шығарылса, ол 25 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал сотқа қатысқан ақыштың федералдық прокуроры Кармен Ортис былай дейді. Мен алқа билер сотының шығарған шешіміне көңілім толатынын айтқым келеді. Тараптардың барлығы аталған қылмыстық іске қатысты өз жұмыстарын ойдағыдай орындап шықты. Оны тергеу кезінде Қатардағы полицейден бастап, федералдық тергеу бюросының офицеріне дейін орасан зор жұмыс атқарды. Мен олардың бәріне алғысымды білдіремін.